Халқаралық жастар күні 12 тамызда аталып өтіледі. Мерекеге орай ұйымдастырылған шара қала тұрғындарының көңілінен шығып, демалыс күнін сәтті өткізуге мүмкіндік берді. Өткен жылы қолданысқа берілген көпірдің астындағы демалыс аймағы жастардың сүйікті орнына айналған. Шараның осы жерде өтуінің бірден бір себебі де осы. Жастардың ең көп жиналатын жерде осында жасап отырмыз. Шынымен де қазір жастар өте көп жиналуда көпірдің астында. Және биыл ауқымын кеңейтіп, жаңағы жастарға қызықты болу үшін әртүрлі жағы мына жақта асық атудан, тоғызқұмалақтан, қол күрестен, мына жақта футболдан турнир өтіп жатыр. Жалпы площадкалардың барлығы жастар үшін жұмыс жасауда. Және бұл жерде жастарға қызықты болу үшін лотерея ойнатылуда. Барлығы тегін. Және басты жүлдеге телефон қойып отырмыз. Ойын-сауық бағдарламасынан бөлек 10 күндік аясында Таза Қазақстан экологиялық акциясы, қайырымдылық шаралары және Абайдың туған күніне арналған квиз ойындары ұйымдастырылды. 10 күн ішінде жастар үшін маңызды бағыттардың барлығы қамтылды. Біз киберспорттан жарыс ұйымдастырған болатынбыз. Оған бір командада 5 адам, 8 команда қатысып, нәтижесінде ойнатқан. Одан кейін екінші семинар тренинг, оқыту семинар ол 18-35 жас аралығындағы жастарға барлық Семей қаласының жастарында өткіздік. 40-ға жуық жаңағы семинар қатысты. Оған тегін кофе брейк арқылы жаңағы спикерларымыз выступать етіп жаңағы көшбасшылық дамыту бойынша немесе өткізді. Шараға қатысушылар 10 күндік бағдарлама есте кетпес әсер қалдырғанын атап өтті. Сонымен қатар мұндай бастамалар дәстүрге айналып, аймақ жастарының дамуына ықпал ететініне сенімді. Бұл өте осындай өткені маған өте жақсы керемет, потому что басқа қалаларда да көп болдым, и Семейде де дәл осылай дамып жатқаны мені қуантады, өте керемет. Осындай нелер, іс-шаралар көбейе берсін. Концерт я өте тамаша, өте қызықты өтіп жатыр, лотереялар, сонымен қатар әртүрлі мерекелік іс-шаралар, футбол, асық ату, ұлттық ойындар барлығы өтіп жатыр. Шара бізге ұнады, жақсы сезімдер, түрлі эмоциялар алдық, барлығы керемет. Мереке үшін рахмет. Өңірдегі халықаралық жастар күнін мерекелеу ауқымы жыл сайын кеңейіп келеді. Жастарды қолдауға жан-жақты қолдау көрсетілуде. Аружан Тобек, Василий Айдар, Ретс Көшерхан, Семей, телеарнасы.